Мемлекетіміздің тағдырын сеніп тапсыру үшін біз өскелең жас ұрпақты қолдай білуіміз қажет. Нақ осы еңбекқор ұлтты тәрбиелеу біздің педагогтеріміздің іргелі міндетіне айналмақ. Колледж мектепке дейінгі тәрбие және оқыту, бастауыш білім беру, әлеуметтік мәдени қызмет және халық көркем шығармашылығы бағыттары бойынша мамандар даярлайды. Қостанай педагогикалық колледжінде болашақ мұғалімдер білім алады. Болашақ мұғалім нені үйретеді? Ең бастысы, зерделі және тәрбиелі адам болуға баулиды. Студенттер, мектепке дейінгілер, олар ерекше мамандық иелері. Олар балалықты дәріптеушілер болып табылады. Сөйлей сөйлей шешең боласың деген бар. Өз біліктілігінің осынау дәрежесіне жету үшін ағылшын тілі мұғалімдеріне жаңа технологиялар көмекке келеді. Би ұжымының жетекшісі біліктілігінің студенттері классикалық, тарихи тұрмыстық, қазақ және заманауи би түрлерінің композициясы мен қойылымын зерделейді. Музыкалық ұжым жетекшісі біліктілігінің студенттері бұлар өз жан дүниесін музыкамен өрнектей алатын студенттер. Көптеген студенттер педагог ұйымдастырушы, сәндік қолданбалы шеберлік ұжымының жетекшісі біліктілігін таңдай отырып, педагогтермен бірге сабақ барысындағы жаңа дүниені зерделеп, практика жүзінде жаңа техниканы пайдаланады. Студенттер облыстық, республикалық және халықаралық деңгейдегі түрлі ғылыми, шығармашылық, спорт және қоғамдық іс-шараларға белсене қатысады. Біз сендердің өздерін білім, өмір сүру, мансап көкжиегін кеңейтуге ұмтылыс жасауларыңды қалаймыз. Таңдаудың неліктен Қостанай педагогикалық колледжіне түскенін сарала, бұл сенің таңдауың. Қоңырау шал, жаз немесе edufkpk.kz сайтынан қажетті ақпарат ал. Бізге сырттан көз салмай, бізбен бірге жүр.